Төрт түліктен тарайтын түрлі дертті ауыздықтау үшін ветеринария саласына қыруар қаржы қажет. Себебі еліміздегі ветеринарлық зертханалардың көбісі тозған. Бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатында ветеринарлық қауіпсіздікті жетілдіру тақырыбында баяндама жасаған ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков осылай деді. Министрлер депутаттардың алдына күнде келе бермейді. Сондықтан халықтың қалаулылары Мамытбековке сауалды төпелетті. Субсидияларын ала алмай сенделген шаруалардың сергелдеңі, қазына қаржысын жеуге әуес сала қызметкерлерінің тәртібі. Қысқасы түйткіл көп. Аграрлық саладағы ала-ала мәселелер жайында Айбек Қобдабай. 90 жылдардағы тоқыраудан кейін отандық ветеринариядан да береке кетті. Қазір елдегі төрт түліктің 80% жекенің еншісінде. Ендеше олар сойып сататын малды түгел бақылайтын пункттер кез келген ауылда жоқ. Бар болса оны зерттейтін қажетті құралдар тапшы. Соның өзінде де айтып кеттіңіз, қазір мына зертханаларда түк жоқ, голы, енді сол голы зертхана мен түк жоқ зертхана мен анау 16 миллиард теңгені игергенше анау малдың соңында жүрген қырдағы елдің жағдайы не болмақ? Голы дегеніміз ол зертхана емес, қазір биылдан бастап ашылып атқан мемлекеттік кәсіпорындар. Осы сол мал артынан жүрген қазақтың малына қарайтын ветеринарлардың қолында инструменті боп, астында машинасы боп, оған егетін вакциналарын сақтайтын холдингтері болу үшін сол үшін ақша керек деп отырмыз. Сондықтан біз бұл жерде басын ашып алуымыз керек. Егер бізге ветеринария керек болса, бұл ондай ақша бізге ол қажет бөлу. Биыл мал шаруашылығына берілетін дотация әлі бөлінбеген. Жер жатқандар субсидияларын ала алмай жүр. Қуаңшылыққа байланысты көмек сұраған шаруалардың өтініші ескерусіз қалған деп кете береді. Ол олма ауыл шаруашылығы саласы тіпті жемқорлардың ордасына айналған. 2011 году бас прокуратураның құқықтық статистика комитетінің мәліметінше былтыр сіздің министрліктің 35 қызметкері сотталған. 45 қызметкерге қатысты қылмыстық іс қозғалған. Жемқорлыққа қатысы бар 80 қызметкеріңізге тәртіптік шара қолданған. Осылардың ішіндегі 25 қызметкер әртүрлі саланың басшылары. Мұндай келеңсіздік сіздің министрлікте қашанға дейін жалғаспақ? Я скажу, что проблема есть. Мен мұндай проблеманың барын жасырмаймын, және онымен үнемі күресіп келеміз. Біздің министрліктің құрылымы өте көп салалы, оның ішінде бақылаушы қызмет атқаратындары да көп. Әлбетте, бақылаушы инспекторлардың қызметін реттейтін нақты регламент жоқ. Яғни, кім қашан, қай жерде, қандай тексеру жүргізу керектігі белгісіз. Осы олқылықты жою үшін үкіметке арнайы ұсыныс жасағанбыз. Мәселе шешілуі тиіс. Жең ұшымен жалғасқан жемқорлық мәселесі ауыз су бағдарламасының аясында да кездеседі. Мәселен, есеп комитеті былтыр Ақбұлақ бағдарламасына бөлінген қаржының 5 миллиард теңгесінің мақсатсыз игерілгендігін анықтаған. Алайда сайда саны құмда ізі қалмаған ақшаның қайда кеткендігіне жауап беретін жан жоқ. 2020 жылға дейін халықты ауыз сумен қамтамасыз етуге арналған Ақбұлақ бағдарламасы бекітілді. Оны инициаторы жасаған ауыл шаруашылық министрлігі болатын. Бұл бағдарламаны орындай алмаймыз дедіңіздер ме білмеймін. Мына 2013-2015 жылға арналған бюджетте Ақбұлақтың қаржысы құрылыс және тұрғын үй шаруашылығы агенттігіне беріліпті. Функционалды анализ жасайтын болсақ, ауыз су мәселесін жүргізу ауылға болсын, қалаға болсын, ол енді ауыл шаруашылық министрлігінің функциясына тікелей кірмейді, бірақ та біздің позициямыз ол бізге қайтып беру. Айбек Қобдабай, Мұрат Сүйіншібайұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.